Бесінші тарау. Қызмет етуге қажетті күш. Маңайымыздағы бауырластарға ұнайтынды да істеп, олардың игілігіне әрі рухани өсуіне себепші болуымыз керек. Римдіктерге хат 15:2. Ана арыстандардың жабайы әлемінде ғажап бір беймаралдық пен тыныштық бар. Ондай тыныштықты басқа жерден көрмеспіз. Арыстандардың тіршілігі жайлы ғылыми көпшілік фильмдерді көптеп көргенімді жоғарыда айтқан болатынмын. Солардың бірінде арыстандарды Африканың оңтүстік өңірлеріне көшіріп, сол жерге жерсіндіру барысы көрсетілген. Фильмнің басында жаңа жерлерге көшірілген екі топ арыстан жайлы айтылады. Үйірлердің бірінде екі ұрғашы арыстан мен бір еркек арыстан бар. Бұл үшеуінің бұрынғы мекені жан-жағынан арасына электр сымдары керілген бағандармен қоршалған үлкен алаң болатын. Қорықтың күзетшілері қоршаудың бірнеше бағанын алып тастап, арыстандарға кең, алайда бейтаныс бөтен әлемге жол ашты. Күтпеген өзгеріске арыстандар күдіктене қарады. Қоршаудан шығуға батылы жетпеді. Бұлай боларын алдын ала білген қорық қызметкерлерінің стратегиясы дайын болатын. Жас арыстандардың жаңа жерлерді игеруіне ненің түрткі болатынын олар біледі. Сонымен олар арыстандарды бірнеше күн тамақтандырмайтын болды. Ашыққан жануарлардың үйренген мекенінен шығып, жаңа алқапты игергеннен басқа амалы жоқ. Рейнджерлер антилопаның бүтін етін арыстандардың баруға батылы жетпей жүрген жерге түсіріп кетті. Жануарлар қоршаудың ішінен шықпастан болғанды бақылап жатыр. Тұмсықтарына еттің иісі келді. Арыстандар аш, дегенмен сақ. Еркек арыстан тасадағы үйреншікті қауіпсіз орнынан тапжылмады. Ұрғашы арыстандар қоршауы алынған жерге жақындап барып, көзге көрінбейтін, бірақ саналарында сақталған шекараны жағалай, ерсілі қарсылы жүруде. Қоршаудың бұрынғы орнынан аттап шықпайды. Тіпті электр қоршауды іздейтін секілді. Жерді, ауаны тіміскілеп иіскейді де артқа шегінеді. Сосын шыға беріске тағы жақындап келіп, әрі қарай аттай алмай кілт тоқтайды. Не болғанын, қоршаудың неліктен ғайып болғанын түсінгісі келетін сияқты. Неліктен жол ашық, әлде алда бір тұзақ бар ма деп секем алғанға ұқсайды. Ақыры ұрғашы арыстандардың бірі тәуекелге бел буды. Аш құрсағы күдікті жеңсе керек. Шекарадан өтіп етке жақындады. Орта жолда сіңлісіне бұрылып қарады. Қоршаудан шық деп шақырғандай. Екінші арыстан біраз тұрды да соңынан ерді. Екеуі етті біраз иіскеледі. Төніп тұрған қауіптің жоқтығына көз жеткізгісі келетін сияқты. Еркек арыстан алыстан қарап әлі жатыр. Ұрғашы арыстандар етті абайлап үзіп жей бастады. Жемтік жақсы екен. Алайда етке бас салудың орнына олар мен күтпеген бір әрекет жасады. Етті екі жағынан түстеп, қоршаудың ішіне қарай сүйрей жөнелді. Арыстанға да ет жеткізбек. Олардың осы ісі маған ой салды. Күмәнданып жатқан қандасына дәм татырмақ болғаны маған өшпес әсер қалдырды. Арыстанды жалғыз қалдырып өздері етке қарық болудан бас тартқандарына сүйсініп қалдым. Әйелдердің қалай әрекет етуді білетіні тамаша емес пе? Ана арыстандардың бекзаттығынан үлгі аламыз ба? Іс-әрекетімізде, қарым-қатынаста біз де сондай кеңпейіл бола аламыз ба? Көктегі әкеміз жаңа алқаптарды иелігімізге бергенде, жаңа жарылқауларға қол жеткізгенімізде, уақытымыз бен күшімізді жұмсап тапқан игіліктерімізді басқалармен бөлсеміз бе? Иә, рас, артта қалғандарды күтем деп қарқыныңнан айырыласың. Бірақ бастапқыда ғана солай. Ізгілік, жомарттық, даналықты басқалармен бөлісуді әдетке айналдырсаң, нәтижесінде жеңіске жетесің. Құдай балаларына жаңа өмір мен азаттық сыйлағанда, біреулері мұны үміттене қуана қабылдайды. Енді біреулері күмәндана қарайды, ақырын күтпек болады. Қарсыласатындар да бар. Құдайымыз бізге дайындап қойған азаттық пен асқақ өмірге көктегі әкеміздің әрбір қызын кірсін деп сыйынамын, соған үміттенемін.
арамыздағы неғұрлым күштілер, санасы неғұрлым азаттар, ақиқатқа неғұрлым беріктер келесі қадамға бел буа алмай көмілжіп тұрғандарды қолдап, жігерлендірсін деп дұға етемін. Римдіктерге арналған хатында Паул елші осы жайында жазады. Сенімі берік біздер, Таурат заңына сәйкес, әлсіздердің іс-әрекеттеріне төзіп, оларға көмектесуге тиіспіз. Тек өзімізге ұнайтынды ғана емес, маңайымыздағы бауырластарға ұнайтынды да істеп, күшімізді олардың игілігіне әрі рухани өсуіне қолдануымыз керек. Римдіктерге арналған хат 15:1-2. Күштілер мен қабілеттілер әлсіздерге болысып, оларға қолдау көрсетуі керек. Дүдамал күйде жүргендерге, өздеріне өздері сенімсіздерге, жасқаншақтарға қол ұшын созғандары жөн. Осылай болғанын көргенімде қатты қуанамын. Қолдарынан бірталай іс келетінін сезіп жүрген, бірақ әуелетін толық жүзеге асыра алмай жүрген кәрілі жас әйелдер өте көп. Олар бір орында тоқырап тұра бермей, жаңа белестерге шыққысы келеді. Бірақ Құдай өздерін игеруге шақырған жаңа алқаптарды көзбен шолып, аяқ басуға батылы жетпей тұрғандай. Жақында жиналыстан кейін жаныма бір жас қыз келді. Өзі аңқылдаған ақ көңіл екен. Жүрегіндегі арманының ауқымдылығы сонша, кездесу біткенше әңгімелеп бола алмады. Үйіне келген соң хат жазып, менің электронды поштама жіберіпті. Жазбасы бір постың көлеміндей. Хатты оқып отырып, сол қыздың жүрегіндегі сезімді жақсы түсінген едім. Рухани жетілудің осындай кезеңдерін мен де басымнан өткізген едім. Сондағы менің ойларыма мына қыздың ойлары қаншалықты үндес болғанына таң қалдым. Жаңа танысыма осыны айттым да. Кейде өзіңнен бұрын осы көпірмен басқа біреудің жүріп өткенін, арғы бетке аман-есен жеткенін білудің өзі жеткілікті. Күмілжіп, дүдамал күйде жүрген әйелге арғы бетке бұрынырақ жеткен әпкесімен көз түйістіргені жетіп жатыр. «Сіңілім, мен мұндамын. Бұл жер қауіпсіз. Оны мен қоймай, бұл жер тамаша» деп тұрғанын көзінен байқайды. Әйелдерді аяғынан шалатын көбінесе жалтақтық. Құдай алып берген азаттықты иемденіп жүргендердің саны күн сайын артқанымен, діншілдіктің ауыр жүгін арқалап, белі бүгіліп жүрген әйелдерде әлі көп. Әйел уағызшыларды қауымға шақырып, әйелдер жиналысында ғана емес, жалпы жиналыс алдында да сөз беру соңғы 10 жылда ғана көбейді. Көптеген сенуші әйелдерге бұл еркіндік әлі де оғаш көрінеді. Мұндай кедергімен мен де кездескен едім. Әйелдердің алдына шығып уағыз айтқанда батыл болатынмын да, тыңдармандарымның арасынан бір-екі ер адам табыла қалса, алабұртып, тірсегім дірілдеп кететін. Қате жіберіп қоямын ба деп қобалжып, қатты толқитынмын. Осы қорқынышымды жеңуге мені шақырған қауымның бағушысы мен бір батыл құрбым көмектесті. Мен уағыз айтатын күні таңертең осы тақырыпта әңгіме болды. Ер адамдарға уағыз айтқанда өзіңді әйелдердің алдындағыдай ұстасаң дұрыс болар еді. Неге сөйтпейсің? Деді олар маған. Шынымды айтсам, өзімде білмеймін деп ағымнан жарылдым. Мына жасқаншақтығыңнан тезірек арылуың керек. Бұл екеуінің сөзі мені есеңгіретіп тастады. Қауым салауатты болуы үшін ерлердің де, әйелдердің де дауысы естілуі шарт. Ал менің көмілжіп жүргенім осы ақиқатты жоққа шығарып жүргеніммен бірдей екен. Менің үнімді күмән тұншықтырып жүр екен. Дауысымның еркін шықпайтыны, санамды Құдайдың сөзіне толық билетудің орнына өзімнің әйел екенімді ойлап, ер азаматтардың алдында өзімді кем санап, ақталып жүргенімнің көрінісі екен. Және бұл жағдайды шұғыл түрде өзгертуге тиіспін. Осы сөздер айтылысымен ой санамдағы бұл бекіністі қиратуға күш салдым. Әйелдерге уағыз айтуды әлі күнге дейін көбірек ұнатамын. Алайда ерлердің алдында сөйлеуге де қымсынбаймын. Өз тәжірибемнен ұққаным, егер ер адам сізден ақыл сұраса, ойыңызды ашық айтқаныңызды қалағаны. Ер азаматтар жігерлендіре алатын, қатеңді түзете білетін, іс-әрекетке рухтандыра алатын нағыз дос бола біледі.
көбінесе керісінше болатыны өте өкінішті. Олар ыңғайсыз, тым ауыр борыштарды халықтың мойнына байлап артып қояды. Бірақ өздері соларды көтеру үшін саусақтарының ұшын да қимылдатпайды. Матай жазған ізгі хабар 23:4. Исаның заманындағы дін өкілдері қарапайым халықтың мойнына діни парыздарды артып қойғанды ұнататын еді. Сол жүктен сенушілердің белі қайысқанын көріп, айыздары қанатын. Неге дейсіз ғой? Меніңше, олар көсемдердің ойынан шығарған ережелерін орындауға тырысып, әбден қалжыраған жұртқа қарап, өздерін әулие санайтын. Тоқмейілсіп, көңілдері соған тоятын болса керек. Өздерін жұрттан асқан тақуа, Құдайға жақын санайтын. Бұл аяттардан өте маңызды қорытынды шығаруға болады. Құдайдың заңы ауыр жүк емес, жайылған дастархан болуы керек еді. Ауыр еңбек қажытады, аз қуат береді. Біз Құдайдың жердегі өкіліміз. Құдайымыздың әрбір ісі той, қуаныш. Көктегі әкеміз сол тойдан ешбір адамның құр қалмағанын қалайды. Қызметіміз діншілдікке емес, Құдайдың асып төгілген рақымына негізделуі шарт. Ол үшін арқамыздағы діншілдік жүгінен арылғанымыз жөн. Бойдақтарда, әйелдерде Құдайға қызмет етіп, уағыз айта алады демексің бе? Иә. Керек емес жүктің бәрінен құтылайықшы. Мәсіхтің денесінде қызмет ету үшін некелі болуың тіпті де міндет емес. Паул елші бойдақ болатын. Әйелдерге ересектермен емес, тек балалармен ғана жұмыс істеуді тапсыруға болады деген жалған нанымнан арылайық. Құдайдың уәделерін жариялап, ізгі хабар тарату үшін әуелі өзіміз мінсіз болуымыз керек деген өтірікті де әшкерелей аламыз ба? Ешқайсымыз да мінсіз, кемшіліксіз емеспіз. Көрер көзге тақуа болып көрінуді доғарайық. Қатемізді мойындап сабақ алайық та, Исаны мадақтай отырып алға қарай жүре берейік. Еркіндігімізді діншілдіктің ауыр жүгінен адамдарды арылтуға қолдана аламыз ба? Құдай бізді жаңа алқаптарды игеруге немесе бейтаныс жерлерге аяқ басуға шақырғанда құлап сүріне бастаймыз. Соңғы 10 жылда қауым жаңа деңгейге көтерілді. Бұл қуантарлық жайт. Дегенмен ешқайсымыз әлі нысаналы жерге жеткен жоқпыз. Бірақ Құдай бізді алға жетелеуін тоқтатпайды. Қорқынышымызды жеңіп, алға жүруіміз үшін Құдай жүрегімізде аштық сезімін тудырады. Алдымыздағы бұрын жабық тұрған есіктерді айқара ашады. Құдайдың үйінде өмірін Құдайға арнаған, майланған әйелдердің үні естілуі керек. 3-4 жыл бұрын бір уағызымда осы ойымды айтқан болатынмын. Сол уағызды естіген әйелдердің бірінен жақында хат алдым. Менің жолдауым әлгі әйелге алғашқыда ұнай қоймапты. Себебі осы уақытқа дейін естігенінің барлығына кереғар екен. Сөйтіп ол аталмыш уағыздан кейін біраз уақыт қобалжыған күй кешіпті. Уақыт өте берген, Құдайдың сөзіне үңілген сайын, мінәжәт еткен сайын, бұл ақиқат жүрегіне орныға берген. Құдай жаңа жолдар ашып, әлгі әйелді алға қарай жетелей берген. Уағыздан кейінгі аласапыран күйі ақиқат пен діншілдіктің арасындағы арпалыс екенін сонда білген. Жүрегіне Құдайдың өзі сөйлеп, еңсесін басқан діншілдік жүгінен арылтпақ болыпты. Менің сол жолғы айтқан сөздерім оның өміріне себілген дән екен. Енді сол дән жеміс бере бастапты. Ақиқатты сүйіспеншілікпен айту, өмірімізге қарап басқалар да бізге қосылғысы келетіндей күн кешу міндетіміз. Ұйқыдан оянып, аш әрі әлсіз күйімізде қала беруге хақымыз жоқ. Езекиел пайғамбардың кітабында 19-шы тарау 2-ші аятта былай делінген. Анаң арыстандардың ішіндегі қандай керемет арыстан еді. Күшті арыстандар арасында жатып, ол абдандарын асырайтын еді. Осы аятты алғаш оқығанымда, бұл сөздің мағынасы неде деп ойланып қалдым. Сұрағыма жауап іздеп, Езекиел пайғамбардың жазбасын тереңірек зерттедім. Әсіресе 19-шы тарауға көбірек көңіл бөлдім. Мұнда екі абданы, яғни екі күшігі бар анарстан бейнеленген.
ол абдандарын айбатты арыстан болып өсетіндей етіп тәрбиелеуде. Осы тұста менің де сондай ана арыстан болғым келеді деп ойладым. Өмірім мен іс-әрекетім жас ұрпаққа үлгі болатындай, маған қарап ұлдарым мен қыздарым батыл да қайратты болып өсетіндей әйел болғым келді. Меніңше әрбір әйелдің арманы осы. Барған жерде барлық әйелдер мені құшақ жая қарсы алады. Мен үшін ол үлкен құрмет. Дегенмен ер азаматтардың өміріне де үлесімді қосқым келеді. Жасып қалған, әлсіз, тауқыметке тап болғандардың барлығын жігерлендіргім келеді. Сізде де сондай қалау болсын. Көктегі әкеміз өзінің қыздарын жаратқанда, бойымызға басқалардың еңсесін көтеруге деген ниет салған. Кейде сүрінгенде қол ұшын созғанымыз, сөнген үмітті қайта лаулатқанмен бірдей. Life Outreach ұйымымен бірге Камбоджаға барған сапарларымның бірінде, кешкі мезгілде көше аралап, жезөкшелікпен айналысатын қыздармен сөйлестім. Сол бір түнгі көбелектердің жанына барған сайын байқайтыным, оларды күзететін адамдар бар, және менімен сөйлесе қалса, күзетшілері мазақ қылып қорлай жөнеледі. Әлгі қыздардың жанына барған сайын қас қалпында қайталанатын жайт. Менің сұрақтарыма берілетін қысқа, біріне-бірі ұқсас жауаптар, сайқы мазақ күлкі. Орта жастағы ақ нәсілді американдық әйел өздерімен сөйлескенде не көздейтінін түсіне алмай тұрады. Дегенмен кей кездері әңгімеміз жараса қалатын, сондай сәтті пайдаланып, нені армандайтындарын сұрайтынмын. Өмірде қандай табысқа жеткің келеді? Қолыңнан келер болса, кім болар едің? Еркің өзіңде болса, мүмкіндігің болса, немен айналысар едің? Арман туралы сөз болғанда, өмірі қазіргіден өзгеше бола алады деп үміттенуге шақыру алғанда, олардың бет жүзі өзгеріп сала береді. Болып жатқан мына сұмдықтың ортасында жүректеріне арман ұялатуға шақырған біреу табылғаны ма? Кенет қыздар маған сұрақ жаудыра бастайды. Аудармашым лесер леспес жылдамдатып жауап беріп жатырмын. Мен шаштараз болар едім. Менің дәмханам болар еді. Сауда орталығынан орын алып, небір әдемі заттар сатар едім. Бұдан бұлай жұртқа жексұрын болмасам болды, қандай жұмысқа да дайынмын. Көп ақша тауып, ауылдағы туғандарыма жіберсем деймін. Жарыса сөйлеген қыздардың тоқтайтын түрі жоқ. Қылмыңдаған қылықтарын ұмытып, бір сәтке қайтадан кәдімгі жас өспірім қыздардың кейпіне енді. Шын мәнінде өрімдей жас қыздар ғой. Темір тордың есігі ашылса, не істейтінін біледі олар. Сәті түсе қалғанда тұтқыннан қашуларына көмектесетінбіз. Кейбір қыздар көмегімізді қабылдайды. Алайда өзінен өзі жеркену мен ластану сезімдерін жеңіп, ұяттың тұңғиығынан шыға алғандар ғана орта жолда тоқтап қалмай, әрі қарай жүре береді. Оларды құлдықта ұстаушы, қатыгез күзетшілер ғана емес, осынау сезімдері де. Осыншалық дәрменсіз күйдегі адамға арман жеткіліксіз. Алданған, сағы сынған адам алдында шығар есік ашық тұрса да, көбінесе тұтқында, тас қамаудың түкпірінде тығылып жата береді. Сондықтан біз қыздарды жезөкшелік шырмауынан шығарумен шектелмей, оларға Құдайдың ізгілігін жеткізуге де күш салдық. Біз оларды Исамен таныстырып, Мәсіхтің оларға жақ екенін, түңелгендердің жалғыз үміті Иса екенін айттық. Құлдықтан құтылғандар Исаға өмірлерін арнауға дайын ба? Бұл өз еріктері. Сіз бен біз оларға қолдау көрсетіп, қиналғанда жандарынан табыла аламыз. Алға қарай жүре беруге жігерлендіреміз. Алайда әр қадамы адамның өз еркінде. Тараудың басында айтылған ғылыми көпшілік фильмдегі арыстандарға қайта оралайық. Олар етті еркек арыстанның жанына сүйретіп апарып, бірге жеді. Неге олай істеді? Өздері жей берсе де болар еді ғой. Антилопаның бүтін етін арыстан жатқан қоршау ішіне сүйретіп апару оларға оңай соққан жоқ. Өздері жеп, әбден тойып, еркек арыстанның сыбағасын өзіне қалдырса да дұрыс болар еді. Бәлкім арыстан өзі барып үлесін жермеді. Өздері етке тойған соң, қалғанын арыстанның алдына апарса да болар еді.
Бүтін етті сүйреткеннен әлде қайда оңай болар еді ғой. Ұрғашы арыстандардың сол бірісі біздің жабайы аңдар жайлы түсінігімізге кереғар келетін сияқты. Жануарлар әлемі азулының әмірі жүреді деген қағидамен өмір сүреді десек, қаншырлардың бұл жомарттығына жол болсын. Түптеп келгенде аш арыстанмен бөліскені өз үлесін азайту емес пе? Бәлкім арыстандар біз ұмытқан әлде бір ақиқаттан хабардар шығар. Олар жас болса да өздерінің де, ұрпағының да болашағы еркек арыстанға деген көз қарасына байланысты екенін іштері сезеді. Арыстанның өмірінде жаңа кезең болады. Ол әбден ер жетіп есейеді, кемеліне келеді, үйірді басқаратын болады. Сонда қос құрбысының мына ісін ұмытпайды. Бүгін бұталардың арасында тығылып жатса да, қаншырлар болашақта үйір бастайтын арыстанға құрмет көрсетті. Мезгілі келгенде ол арқыраған айбатты арыстанға айналады. Сонда жас кезінде, өзіне тиесілі жемді жеуге жасқанған кезінде, қаншырлардың етті өзімен бөліскені есінде тұрады. Қысылтаяңда қаншырларына сене алатынын, олардың бүкіл үйірге қамқоршы сүйеніш бола алатынын еш ұмытпайды. Қайсымыз осылай ойлап, осылай әрекет етіп жүрміз? Әлде біз өмірдің басқа заңдарын ұстанамыз ба? Артта қалып қойған сендерге жанымыз ашиды. Бізде кереметтер болып жатыр. Құдай өзінің перзенттеріне арнап нағыз той дайындауда. Бізге қосылғын келмесе тасада тығылып жата бер деп жүрміз бе? Қазір асап қалмасаң, болашақта да аш қаласың деген сөз өтірік. Ақиқат мынау. Бүгін жанталаса асамасаң да болашақта тоқ боласың. Осы ақиқатты ұғып алуға даналығымыз жетеді ме? Құрмет деген барлық жерде барлық адамға түсінікті ұғым. Ақыл, билік, күш қайрат өз беделімізді арттыру үшін емес, қызмет етуіміз үшін берілген. Римдіктерге арналған хат 15:2-ні қараңыз. Осы қағиданы әрбір адам жатқа білсе, барлығы жаппай ұстанса, қаншама мәселенің алдын алуға болар еді. Біздің күшіміз жасқаншақтар мен әлсіздерге қызмет ету үшін берілген күш екенін бәріміз есте ұстасақ не болар еді? Бәрі жақсы, бәрі дұрыс болар еді. Өміріміздің соңында бәріміз де Исаның аузынан «Жарайсың, жақсы да адал қызметшім» деген сөзді еститін едік. Қызмет сөзінің мағынасын әр түрлі түсінуіміз мүмкін. Ағылшын тілінде бұл сөз зат есімде, етістікте бола алады. Ағылшын тіліндегі қызмет ету етістігі жөндеу, тексеру, сынап көру, баптау, дәлдеу, күйіне келтіру деген мағынаны береді. Иса өзінің құрбандығы арқылы тамаша қызмет етіп, бізді киелі Құдайдың алдында тұруға лайық етті. Күнделікті тыныс тіршілігіміз өмірлік миссиямызды орындауға бағышталған. Бізді жөндеп қалпымызға келтіру үшін ол күйреді. Қызмет деген зат есім, салтанат, рәсім, қасиетті жора-жоралғыны атқару дегенді білдіреді. Қауымдағы қызметтің мақсаты – Құдайымызға және бір-бірімізге қызмет етуді үйрену. Алайда осыны ұмытып жүргеніміз қатты алаңдатады. Қауымдағы жиналыстардан тіпті басқа нәрсе күтетін сенушілер тым көп. Олар Құдайдың өздеріне қызмет ететінін естігісі келеді. Жиналыстарымыздың мақсаты арамыздағы әлсіздерді қолдап, сырттағы адасқандарды құтқару болсын, бауырластарым. Құдай бізге азаттықты, ізгілікті, жаңа мүмкіндіктерді уәде еткен. Осы уәделерді есте ұстай отырып, алға қарай жүре берейік. Және ешқайсымыздың артта қалып қоймауын мұқият қадағалайық. Сондықтан бізге Мәсіхтің нөкерлері ретінде әрі Құдай өзінің ашып білдірген құпия хабарын басқаруды сеніп тапсырғандары ретінде қарау керек. Ал басқарушылардың әрқайсысынан сенімді болуы талап етіледі. Қорынтықтарға 1-ші хат 4:1-2. Күзетші емес, жол серік болайық. Құдайдың патшалығына адамдарды шақыруға тиіспіз. Олардың Құдайдың құпияларын білуіне бөгет болмайық. Жолды жақсы білетін сенімді жол серік болуымыз шарт. Құдай ашқан есікке кірерде кідіре тұрып,
қалып қойғандарды күтейік. Керек болса, адасқандарды іздеп табуға да дайын болайық. Біз жаратушы иенің қыздарымыз. Бекзатта кеңпейіл болайық. Құдай сыйлаған өмір азаттық пен еркіндік береді. Ал заңшылдық ауыртпалық түсіреді. Шыққан көз бен сынған тістің құнын төлету деген қағидадан Құдай рақымы басым. Дегенмен де қауымдарда тісі сынған, көзі шыққан сенушілер әлі де көп. Өзіңнің батыл сенімді, айбатты, сабырлы, салиқалы, қайратты мінезді екеніңді еш ұмытпа. Киелі кітапта Құдай өз перзенттерін айбатты арыстанмен салыстырады. Халық арыстандай еңкейіп дайын тұрады. Ана арыстандай тыншып жерге жатады. Оны мазалауға кімнің батылы барады? Руларды санау 24:9. Сен батыл мінезің мен албырттығыңды ұмытсаң, сені пана көретіндердің, сенің ақылыңды қажет ететіндердің барлығына қауіп төнеді. Мәсіхтің денесі ұйқысынан оянған кеңпейіл, бауырмал, батыл адамдардан тұрады. Олар алдарында Құдай өздеріне ашқан кең алқаптар жатқанын біледі. Қымбатты әпкелерім мен сіңлілерім, құрбыларым, сендермен ашық сөйлестік, жүректеріміз де айқара ашық. Өздеріңе деген пейіліміз кең болғанмен, сендер бізге жүректеріңнен азақ орын бердіңдер. Мен сендермен балаларымен сөйлескен әкедей сөйлесемін. Енді өздерің де бізге пейілдеріңді кең жайсаңдаршы. Қорынттықтарға 1 хат 6:11-13. Естіп тұрсыз ба? Құдай бізді бос жатқан кең алқаптарды игеруге шақырады. Яғни кейін емес қазір, ертең емес бүгін пейілімізді кеңге жайып өмір сүруге шақырады. Аспан патшалығының құдіретін аспанға барғаныңызда күтпей-ақ, жерде жүріп-ақ көре аласыз. Құдай сізді таса жерге жасырып қоймақ емес. Есіңізде болар, арыстандар қорқыныштан аштық басым болғанда, яғни қатты ашыққанда ғана қоршаудан шыққан еді. Дәл солай бізде ашықпасақ, асқақ арманға жетуді аңсамасақ, бейтаныс бөтен жерлерге аяқ басуға батылымыз жетпейді. Өзіміз жайлы, айналадағы дүние жайлы, Құдай жайлы ұғымдарымыз бізді не тежейді, не жігерлендіреді. Не қорқыныш, не болмаса батылдық сыйлайды. Шалғай дүниені қауіпті деп санасақ, үйреншікті ортамыздан шығуға қорқатын боламыз. Көзіңді аш, өзіңнің алтын шамшырақ екеніңді, сәулеңнен түнектің қашатынын есіңе түсір. Өйткені сендердегі киелі рух, күнәкар дүниені билеп тұрған шайтаннан құдіретті. Йоханның 1 хат 4:4. Сендегі рух осы дүниеде өзіңе қарсы тұратын күштерден әлде қайда басым. Құдіретті Құдай сені қоршаудан шығуға шақырады. Сенің өлімнен өмірге, осы дүние деген қапастан мәңгіліктің кең алқаптарына өтуің үшін Құдайдың ұлы Иса өз өмірін қиған еді. Сен дүниеге келерден бұрын ол сені құлдықтан шығарудың жолын дайындап қойды. Сенің Құдай патшалығындағы шектеусіз азаттыққа қол жеткізуің үшін Иса біз өмір сүріп жатқан тар, әрі күнәкар дүниеге келіп, арамызда өмір сүруге көнді. Дәл қазір Иса әрқайсымызды шекарадан атта маған кел деп шақырады.